Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Табиғаттың тосын мінезінен түңілген тұрғындарға көмек қолын созу үшін біз біргеміз Қазақстан қайырымдылық қоры 80 миллион теңге қаражат жинаған. Каспи банк басшылығы игі бастамаға қостаушы боп, қор қоржынына қосымша 120 миллион теңге қаражат аударды. Бұл қаржының барлығы тасқыннан бұзылған тас жолдарды қалыпқа келтіруге, қажетті құрал жабдықтарды сатып алуға жұмсалады. Бұдан бөлек Каспи банк тасқын судан зардап шеккен тұрғындардың берешек несиесінің мерзімін кейінге шегереді. Ал Халық банкі халық қайырымдылық қорымен бірлесіп, зардап шеккендерге 1 миллиард теңге көмек бермек. Әрі несие мерзімі 3 айға шегерледі. Сонымен қатар елдегі алпауыт компанияларда игі іске атсалысуда. Олар келтірілген шығын көлемін есептеп, қаржылай қолдау көрсетеді. Халық қайырымдылық қоры да көктемгі су тасқынынан зардап шеккен халыққа қол ұшын созу туралы шешім қабылдады. Бөлінген қаражат апат салдарын қалыпқа келтіруге септігін тигізеді деп үміттенеміз.